Жаңалықтарымыздың соңында қызықты ақпарат. Шағын ұшақ туннелдің ішімен ұшып өтті. Мұндай жағдай әлемде тұңғыш рет болып тұр. 41 жастағы Дарио Коста есімді италиялық ұшқыш осылайша тәуекелге барды. Ол тіпті бір емес, екі бірдей туннелдің ішімен ұшып өткен. Сөйтіп Дарио 2 шақырым қашықтықты небәрі 43 секундта еңсеріп, оның аты Гиннестің рекордтар кітабына жазылды.